әлеуметтік желіні пайдаланып көптеген дінді насихаттаймын деген азаматтар, әрине бұл жерде олардың ниеті ол дінге жанашырлық болуы мүмкін да, дінді насихаттаймын деуі мүмкін. Бірақ сол юношеский максимализм дейді, соған эмоцияға беріліп қойып, кішкене басқа біреудің құқығын аттап кететін жағдайлар орын алып жатады да. Мәселен, ол дұрыс, дін бостандығы елімізде бар, мысалы зайырлы мемлекетпіз, кез келген азамат кез келген дінді ұстанады да. Еліміз белгілі бір дінді ұстаныңдар деген ешқандай бір не жоқ та, заң қабылданбаған ондай бір ұстаным жоқ та. Ал енді егер ол өзінің ұстанымын біреуге насихаттайтын болса, одан қалды басқа бір дін ұстанғандарды қаралайтын болса, олардың ұстанған дінін теріске шығарып, оны балағаттап, оған тіл тигізетін болса, міне ол басқа біреудің құқығына қол сұғу болып есептеледі. Сол тұрғыдан біз келетін болсақ, ол заңды бұзып тұр. Кез келген азаматтың біз діни көзқарасына біз ықпал ете алмаймыз. Сондайлардың ішінде мысалға былтырғы жылы сотталған Ділмұрат бауырларымызды айтсақ болады. Дінді насихаттайын деді, бірақ еліміздің мына дініміздің негіздерін жетік түсінбегеннен кейін, мына біздің әдет ғұрпымыз бар, олар қайдан алды, қайдан келді деген негіздерге егжей тегжей кірмегеннен кейін түсініспеушілік болды да, діни дүрдараздық туғызып, олар істі болып қамауға алынып, ақыр аяғы сотталды. Қанша жерден, қай жерден ол білім алып келсін? Шетелдің қандай жерінен білім алсын, ол даналық болмаса, қоғамды ескеріп шешім үкім айтпайтын болса, ертең ол елге пайда емес, зиян келтіруі мүмкін да. Былайша айтқанда, қылшығын шығарамды былшығын шығаруы мүмкін. Жалпы дінге дұрыс қызмет ете білу керек та, дінді дұрыс насихаттай білу керек. Ол пайғамбарымыздың өзі, сахабалардың өзі барған жерінде дінді халықтың жағдайына қарай насихаттаған да.